Ия, біреуге мал, біреуге жан қайғы. Осындай қиын қыстау кезеңде құлқының қамын ойлайтындардың барын жоққа шығара алмайсың. Орал қаласында жеке тұлғаларға Яндекс және InDriver мобильді қосымша арқылы тасымалдау жүргізуге тыйым салынды. Осы орайда соңғы күндері тұрғындар арнайы рұқсат берілген төрт түрлі такси қызметінің ақысы айтарлықтай қымбаттағанын айтады. Были бы автобус хотя бы с утра или... Өзім автобустар тоқтағалы барып келетін жерлерге жаяу қатынап жүрмін. Бірақ көрші көлемнен таныстарымнан такси қызметінің бағасы шарықтап кеткенін естідім. Бақылау болу керек. Мәселен, ауруханада ем алып жатқандардың керек жарақтарын апару үшін тұрғындар міндетті түрде такси қызметіне жүгінеді. Сол себепті бақылау болу керек. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушылар тасымал және автомобильдер жолдарының бөлімінің басшысы Жандос Сәлімовтің айтуынша, бүгінде мониторингтік топ құрылған. Егер қызмет көрсету құнының көтерілгенін байқаған жағдайда хабарласып шағымдануға болады. Сол такси арқылы бұлар деген жаңа заңды түрде қазіргі таңда өздерінің жұмыстарын жасап жатыр. Қандай жаңағы баға өсу жағынан фактлар болған жағдайда біз тұрғындарға осы телефонға хабарласуыңызды сұраймыз. 500402. Естеріңізге сала кетеміз, Оралда қоғамдық көліктер қозғалысына шектеу 24 сәуірге дейін қойылды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыр кектілер арнасы.